сәлеметсіздер ме оқушылар, жағдайларыңыз қалай? Бүгін сіздер білесіздер, нұсқа талдау, тақырып талдау жүргіземіз. Көбінесе тақырып талдау әрине, себебі бізде арнайы бір сұрақтар жоқ болғаннан кейін біз лучше тақырыптар, көбінесе келетін тақырыптар талдайтын боламыз. Вот. Бүгінгі біздің тақырыптарымыздың аттары, олар сіздерде indicative, imperative mood, types of syllables, singular and plural nouns и елтану сұрақтарын олжалға сұрап кеткендей соларды талқылайтын боламыз. Егер де сіздерде қандай да бір сұрақтармен немесе тақырыптармен қиындық туатын болса, сіздер осы кезден бастап айтып кетіңіздер, как олжалға сияқты, себебі өздеріңізге оңай болады. Ең бірінші жаңа айттым, төрт түрлі тақырыпта талдайтын боламыз бүгінгі сабақта. Олар мұттар. Біз subjunctive mood-ты талқылап кеттік. Егер де көрмесеңіз, астына ссылкасын тастап кетем, сол жақтан қарасаңыздар болады. Ал бүгінгі біздің өтетініміз үш мұт бар. Subjunctive mood-ты уже өтіп кеттік. И бізде қалғаны indicative and imperative mood. Одан кейін кейбіреулерінде келеді, кейбіреулерінде келмейді, сонда да бірақ біз талқылайтын боламыз. Олар бізде types of syllables and одан кейін plural немесе singular nouns и плюс елтану сұрақтары. Так, апай, сізге бір нәрсе керек па? Микрофон. Окей, қазір осы сабақ бітеді, сосын нәрсе керек, окей. Примерно 20 минут, 30 минут максимум. Микрофон. Да? Ну, всё, всё, жарайды. Рахмет, апай, кешірім сұрайын. Тезірек бола салсам, мен сізге алып барып берем. Иә. Всё, окей. Без проблем. Всё. Кешірім сұрайын, балдар. Біз бастай берейік. Ең бірінші білесіздер, сіздер всегда бір парақ пен бір ручка алып алыңыздар. Өткен сіздерде қандай да бір сұрақтар туындайтын болса, сіздер өздеріңізге түртіп алатындай. И қандай да бір сұрақ туындаса, дымда қысылмай, чатқа немесе комментарийға жазамыз. Себебі қазір біз білесіздер, что keep it track, немесе out of topic болып кетпес үшін, кішкене басқа адамдардың концентрация, concentration немесе фокусын ауыстырмас үшін басқа жаққа осылай бізге жасауға тура келеді. Надеюсь, сізге барлығы түсінікті. Әзірше, басқа да тақырыптарды көргіңіз келсе, топовы келетін тақырыптар бізде бар. Ол каналда уже шығып қойды. Participle 1, 2, conditionals, Gundi, subjunctive mood, complex subject, object, passive voice, reported speech, топовы тақырыптарының бәрі бар. Даже мына жерде көріп тұрғандарыңыздай, астында контексті қалай талдау керек екендігі де шықты. Так что, осыларды басып қарасаңыздар болады для себя. Окей? Потому что олар примерно максимум дегенде 10 минутта түсіндірілген, 2 минут пен 10 минуттың аралығында сізге нұсқа талдау сұрақтарымен бірге түсіндірілген. Так что, ұдыштап қараймыз. Так, вот это контекст. Так, дальше, сонымен қатар сіздер апай бұл тақырып талдау емес, негізінен нұсқа талдауға жазылған едім ғой деп айтқыларыңыз келсе, сіздерде мына жерде басқа да нұсқалар бар. Олар минимум дегенде 20, так что соларды бірінші қарап алыңыздар. 20-ның 20-сын бітірсеңіздер, даже мен сіздерге бонус ретінде басқа да нұсқа талдауларды беретін боламын. Так что осылардың барлығын міндетті түрде до себя қарап аламыз. Себебі ол жақта айтылмаған тақырыптар сол жерде айтылып қалуы мүмкін. Так что, дерзайте. Так, көрдіңіздер барлық тақырыптарды. Енді біз сабаққа қарай көшейік. Надеюсь, сұрақтарыңыз жоқ қазір. Егер бар болса қойыңыздар. Егер де дайын болсаңыздар, тезірек плюстарымызды қойып кете салсақ. Тез-тез. Надеюсь, барлығы ready. Тез-тез, балдар. Тез-тез плюс қоя салайық. Асықтырмай. Күттірмей деген, асықтырмай деп ма? Так, балдар, WhatsApp, тез-тез. I love you, baby, I love the way you look inside of me. Так, что там? Все окей, біз күтсек, от души күте беретін сияқтымыз. Сондықтан да біз дәл қазір бастаймыз. Бұл тақырып талдаудың бір ерекшелігі, мен сіздерге прям бір формула анау-мынау алып келмей, қалай бар, оңай түрінде
түрде өзім түсіндіретін боламын. Ал кеттік біз бастаймыз. Бірінші мистерге айтқандай, мудтың үш түрі бар. Subjunctive мудты біз өттік уже. Егер де білмейтін болсаңыз, каналды қараңыз. Соның ішінде міндетті түрде табасыз. Всего там 5-6 минут ішінде түсіндірілген максимум. Даже 4 па, даже не помню. Ну, короче, соны қарап алыңыздар. И дальше subjunctive мудтан кейін бізде indicative mood. Көбінесе балдар түсінбей жатыр, мынау не ашықырай обычный, немесе қазақша келгенде ашықырай деп келуі мүмкін. Сізге ол жерде сіздер кез келген 12 тезисте келеді сөйлем. Мысалға плюс affirmative формада, negative, даже interrogative формада келуі мүмкін. For example, you там или, ну, I, давайте скажем так, I go to school, да, типа, I go to school, и, короче, плюс, да, affirmative, negative, I don't go to school, деген сияқты, хабарландыр башин, обычный, ну, I don't go to school. Типа, фактылар айтқан кезде, немесе өзіңіздің идеяңызды, опинияңызды айтқан кезде, просто қоясыз, do I go, немесе, do you go to school, деген сияқты сұрақ, обычный. Ну, индикативте отырам, сол обычный. Subjunctive пен главное неге жатпаса болды. Imperative-ға жатпаса. Түсінікті, обычно 12 шақта келуі мүмкін. Ал бізде білесіздер present simple. Оның орнында past simple да көруі мүмкін. I went to school, немесе I was going to school. I обычно сіздерге енді да обычно ну, simple-дармен беруі мүмкін көбінесе. Окей, балдар айтып жатыр, бізге simple формаларында келіп жатыр деп. Will мен келуі мүмкін, мысалға I will go to school деген сияқты. Ну вот, немесе I want өткен деп, negative формасы. Окей? И will I go to school деген сияқты сұраулы формаларда келуі мүмкін. Ал енді indicative формасын біттік, subjunctive-ті білесіздер, мен айтып кеттім алдында, енді сұрақтарыңыз болса, астаға жазсаңыздар болады, конечно. Егер де жоқ болатын болса, біз келесіге көше берейік. Если что, сіздерге комментарияға жауап берем, don't worry. Надеюсь, барлық сұрақты индикатив деп отырмыз, обычный плюс, минус, немесе сұрақ, и все, easy. Плюс-минус сұрақ деп отырмыз, affirmative, negative or interrogative формада келуі мүмкін. Ал енді біз үшінші мудқа, немесе imperative мудқа көшейік. Imperative мудте отырғанымыз бізде imperative, императрица деген білесе ол не екендігін. Ол бізде обычно, ну, типа, авторитеті бар, адам бір сөзбен айтқан кезде, ондай адамдар не істейді, бұйрық береді. Бұйрық, мысалға қараңыздар, повелительное наклонение, немесе бұйрықты рай. Окей? Мысалға, айтатын болсақ, subject-ті болмайды басында. Қараңыз. Go to school деген сияқты басталады. Go to school. Мысалға, жерде I go to school болатын болса, индикативті. А тут просто go to school. Ну, кейбір кезде ондай болуы мүмкін. Ондай, как это? Exclamation mark, немесе восклицательный знак, да? Леп белгісі болуы мүмкін. Немесе go to school, yes? Солай басталуы мүмкін. Етістің бірінші формасы. Кез келген тағы да бір етістің бірінші формасы, егер естеріңізде бар болса, дәл қазір айтып кетіңіздер. Қандай етістің бірінші формасы есіңізде бар дәл қазір? Давайте, let's move on. Өте, кім қандай етістің бірінші формасын біледі екен? Тезірек балдар. Так, тез-тез жаза салсақ, тез-тез балдар. Окей, so, кез келген мысалға right деп айтсақ болады, read деп айтсақ болады, етістің бірінші формалары, yes, right, немесе read деген сияқты, read the book, write this, там, paper, article и так далее. Ну, exclamation letter не обязательно. Кибергезе please-дан басталу мүмкін. Өтінем, please, go to school. Главное, что subject алдында жоқ. И все, окей? Okay? Немесе, екінші формасы, бірінші етістен келет, немесе don't пен келет. Didn't пен емес, don't пен. Don't go to school. Просто алдында тупы, don't go. Алдында главное, subject жоқ.
You don't go to school деген жоқ, там I деген сияқты жоқ, subject жоқ. Don't go to school. Уже очевидно то, что сізге айтып тұрғаны. Go, don't go to school, немесе don't sleep. Yes, тип такое. Don't там басталатын болса, немесе етістің бірінші формасымен басталса, мысалға go, went, gone, go мен басталып тұр. Немесе айтатын болсақ, write, wrote, written, ояс, оны write мен басталып тұр, етістің бірінші формасы отырамыз, міне. Present формасы. Үшінші формасы ол let-тан басталады. Мысалға go to school деп айтатын болсақ, уже понятно, ол сізге айтылған. You go to school. Ал егер де именно сіз үшінші жаққа айтқыңыз келсе, третье лицо мысалға, ол мектепке барсын, анау бүйтсін, мынау сөйтсін деген сияқты үшінші жаққа let him wait. Let him go to school. Let-тан басталады. И потом object болады. Как комплекс object дегенше, let формасы сол бізде үшінші imperative mood-тың формасы. Түсінікті ғой? Үш формасы бар. Етістің бірінші формасы, let-тан басталса, и don't-тан басталса, и все. Осы сізде imperative mood. Так, надеюсь, түсінікті. Егер де түсінікті болса, біз types of syllables істеген тақырыпқа көшейік. Types of syllables бізде төрт формасы бар. Бірінші форма, екі, үш и төрт. Бірінші форма дей отырамыз, бізде first type of syllable деп келеді. Бірінші формасы біздерге олардай нәрселер жатады. Мысалға, ашық, қалай бар солай оқыған. Care. Да, care. А, sorry, care деген аны жатпайды, RRP бар болса, аны жатпайды. Даже ол ашық болып тұрса да, RRP бар, бізде оған жатпайды, бізге ол наған жатады, care. Потому что RRP мен, нау, алдындағысы, RRP мен аяқталса, дауысты дыбыс тұрса, одан кейін төртіге жатады. Даже ол ашық болса да, төртіге жатады. Дальше, let's say, любой бір нәрсе айта салайықшы, давайте, блин, думаю, ал егер де мысалы ка деген сөз болса, наған жатады, үшке жатады. В общем, RRP мен аяқталса, или предпоследний буквасы RRP болса, а, да, ну, р, ше, қазақша айтқанда. Сол әріп болатын болса, бізде ол төртке, либо үшке жатады. А соң әріпі дауысты болса, төртке, дауыссыз болса, немесе өзінен аяқталса, үшке. Мысалға тағы да, басқа да мысалдар келтірейік. Вот. О, боже, осыны кезде мысал есіне түспей қалады. Bottle, да? Bottle. Bottle емес, қой, bottle. То есть бізде екі жатады, ол жабық. Ол әрпі ол ретінде оқылмайды. Ол әрпі болса, ол әрпі ретінде оқылмайды. Мысал, ол әрпі ретінде оқылатын. Қандай сөзді білеміз? Ол, давайте лучше мен... Бір кітапты алша салайым да, соң ішінен мысалдар көре салайық. Вот, май деген сөз бар, ешті май, менің. Май. Y әрпі, I ретінде оқылса дұрыс. Именно осы. Сосын тағы да қандай сөздер тағы да көрейік. Так. Plate. Now, ARP A деп оқып тұр. Plate, yep. ARP A ретінде. И тағы бір мысал кетін, rose, роза. ORP, O, row, yep. Обычно ERP мен аяқталып тұрса, болды главное, да? ERP мен аяқталса, өзі қандай бар, солай оқылады оғы. Ну, көбінесе. Вот, видите? Мысал тағы да бір, tube. ERP мен аяқталып тұр, ашық болса, tube. Главное, now, BRP нің орнына RRP болмау керек. RRP болса, ол сразу төртке етіп қалады. А-и әрпімен аяқталыс, окей? Одан басқа, на жерге here деген жатуы мүмкін. Here. Сосын на жерде ка айттым. Немесе fork. Fork деп аяқталды. Дауыссыз дыбыс тұр қалабына ардан кейін. Мынаған басқа да dog. Бас. Бус деме. Бюс деп айтпаймыз, ол бас. А деп оқып тұр. Басқа шағы оқылатын болса, dog. Емес, dog деп оқыймыз. Сол үшін бізде осы екінші type of syllable-ға кіреді. Надеюсь, түсінікті. Бірінші бұл қалай бар, солай оқылады.
только Y әрпі I болу қат, қалған бәрін мысаға A ма A played. Обычно ол E әрпінен аяқталып тұрады. Көрін жүрі, бәрін жүрі, E әрпінің алдында S-дің орнына мысалға, немесе T-дің орнына, B-дің орнына R әрпі болса, ол 4-ке қарай көшіп кетеді сразу. Бірден 4-ке қарай. Окей? Бірден 4-ке, соңына қарай. Главное, R болмау керек, и ашық түрінде оқыса болды. И үшіншісінде бізде дауыссыз R-дан аяқталса, немесе ол R әрпінен кейін, A, да? R әрпінен кейін дауыссыз дыбыс болатын болса, онда бізде осы дұрыс болады. Ал екі ол қалай бар, солай оқымайды, жабық болып оқылады. Окей? Мысалы, бус, мысалы, бу, қалай? Бюс емес, бас, да? Док емес, док деп оқыса, и все. Надеюсь, мынау түсінікті. Енді біз елтану, жоқ, singular, және де plural, singular, ойбай, сейчас, sorry, болды. Singular, singular and plural. Singular деп отырғанымыз бізде жекеше, single деген сөзден шыққан. Кейбір балдар даже әлі күнге шейін сөзді аудармасын білмейді. Честно говоря. Ну, это нормально, скажем так. Бірақ сіздің именно ентінің алдында білмегеніңіз өте-өте нашар, өте өкіншіті. Бірақ сонда да главное қазір біліп алыңыздар. Singular деп отырғанымыз бізде, әрпі тағы да. Singular деп отырғанымыз бізде жекеше, от слова single. Да, бойдақ, жеке. Ал plural деп отырғанымыз бізде көпше дегенді білдіреді. Мысалы, кейбір irregular деп айтып қалуы мүмкін сізге irregular, singular and the singular or plural nouns деп айтуы мүмкін. Сол кезде сіздер қандай нәрсені белгілейсіздер. Мысалға оларға бізде мынандай нәрсе жатады. Так, скажем, child, children, person, people. Так, қандай нәрсе біз жаза беріңіздер, мен астына тесе-тесе жаза беріңіздер, менімен бірге ілесіп. Что еще? Так, we, woman, A әрпімен болады жекеше. Women, men, men, women, men. Okay? Вот видите, A әрпі болса, біз жекеше, E әрпі, men көпше. Так, tooth, cheese, goose, ойбай, goose, geese деген нәрселер бізге неге жатады. Көпше, жекеше формалары ауысады. Просто S қана қоса салмай, формасы ауыстырғаннан кейін бізге irregular деп атаймыз біз оны. Сонымен қатар, так, қай сөздер тағы да ұмытып кеттім, қосып жіберейік. Сейчас. Так, скажем, mouse и mice. Да? Сөзді айттым, оларды айттым. Foot и feet. Көрдіңіз бе? Осы формалар, но бір шыққан, көп шыққан, бір ағырап шыққан, дәйше чөп. И аяқ, бір аяқ, и көп аяқ. Окей? Сонымен қатар, кейбір зат есімдердің формалары бірдей деп келуі мүмкін сізге. Былай нәрсе, boss деп келеді былай. Boss, singular, and plural, nouns дейді. Типа, екеуі де болады. Boss деген сөз көрсеңіз, singular да plural да болады, noun-дарды көрсетіңіз дейді. Оларға бізде deer жатады. A deer, two deer. Или many deer. Deer деп отырғаныз. Бұғым. Ал two deer деп отырғаныңыз. Мысалға бір бұғы тұр, бес бұғы тұр, 100 миллион бұғы тұрса да сіз deer, deer айтасыз. Сонымен қатар, слово species. Знаете, чё, мен бұл сөзді где-то бірінші-екінші курсқа дейін species деп жүргенмін. А так species. One species, a species, two species. Окей? Ол көпше түрінде тұрады. Так, news деген сияқты. Көріңіз ғой, көпше түрге тұрғанымен ол жекеше нәрсені білдіреді. Бір түр, көп түр. Бір түр, көп түр. Окей? Ну, түр, вид. Например, вид животных,
растений, деген сияқты, өсімдіктердің түрі, немесе жануарлардың түрі и так далее. Дальше, sheep, by the way, sheep. One sheep, yeah, one sheep, two sheep. Sheep, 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 sheep. Шип, шип, шип. Ол де отырғанын бізде бір қой, және екі қой, он қой болса да шип, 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 шип. Сонымен қатар бізде білесіздер соңғы келетін fish, one a fish. Fish is айтпаймыз, two fish. Two fish. И вот. Видите? Басқа тағда не ұмыттым? Так. Тағда бір басқа да нәрселерді ұналар жазып алыңыздар. Төрт самы келетін топовый сөздер. Олар бізде deer, two deer, species, one species, two species, sheep, two sheep, one fish and two fish деп аталады. Hello. Чатам ағай. Так, келесі балдар, сізге айту керек нәрсе, жаңа айтқым келгені, то что, мысалға, knife деген сөзді алатын болсақ, F әріпімен, F и тұр ғой, knives болады көбінесе, VS. Half, half деп жазылады, бірақ half деп аталады. Halves, немесе halves, да? Ну, то есть, мен просто тандай жазылуын айтатырмын. И то же самое, басқа да F пен айтылан, shelf, бір полка. Shelves, okay? Shelves. You see, V әріпіне қарай көшеді. Бірақ көшпейтіндер деп, бар, мысалға, айтатын болсақ, roof, roofs. Просто есқана қосыла салады. Safe, safes. Sheaf, sheafs. Просто есқана қосыла салады. Чо еще? Cliff. Cliff, чё-то назвал. Короче, таудың несі, нандай, в общем. You know. Я не знаю, как она қазақша. Cliff, cliffs. SR, она қосыла салады, окей? Okay? Так, что еще? Мысалға, может, білес, может, білмейс, но хотя көпсі білет, SH, BN, CH, SS, S, X әріпімен аяқталса, ES қосылады. Yes, мысалға, dish, one dish, dishes. Yes, что еще? Что еще? CH пен аяқталса, match, match. Ну, то есть спичка, спички, matches и так далее. Dress, dresses, a dress и dresses. Окей. Box, boxes. Коробка, коробки. И дальше Y әрпімен аяқталатынды айтып жіберейін сізге. Мысалға, мынандай нәрсе бар. Play, plays. Ну, тупо. Ай әрпі дауысты болса, онда ауыспайды. Мысалға, dictionary деген сөз бар. Dictionary деп жазылады. Dictionary. Это dictionary. Yes. I, E ауысады. Окей. Okay. Y әрпі. Мысалға, даже, знаете, в чем? 20 дейді ғой, 20 деген 20 ғой. TY мен аяқталып тұр. Анау, cardinal деген білесіз ғой. Есептіктен реттікке ауысатын кезде 20s, th, i, e-ға ауысады, y әрпі. На всякий случай, бір нәрсе жалғанатын болса, s немесе th деген сияқты нәрселер жалғанатын болса, y әрпі, оның алдында егер де дауыс сіз тұрса, онда i, e әрпі не өзгереді. Окей? Okay? 20, сосын, чё еще? 30 деген даласа, бір рет көрсей, 30, тоже 30, S. На Y әрпін I қосасыз да TH қосасыз. S немесе TH деген әріпті қосатын болсаңыз Y әрпіне. Да? Сол кезде Y әрпі I әрпіне өзгеріп кетеді. На всякий случай. Кардиналдан. Кардинал. Ой, бай не жазып қойдым. Кардиналдан ординалға айналатын кезде. Окей? Okay? Вот. Сосын, кардинал, ординал туралы бір нәрсе тоже айтып кете салайын. То, что cardinal, ordinal, да, irregular, cardinal,
немесе irregular ordinal деп келетін болса, сізден именно не сұрап тұр, ordinal деп, кардинамас ordinal деп келетін болса, сізден ұндай сұрап тұр. First, second, and third. Неге дейсі ғой? Өткені қалғандарының бәрінен, four-дан бастап, force th қосылады, ал нарға ешнәрсе th емес, формасы өзгеріп кеткеннен кейін бізге irregular ordinal деп атаймыз. Так, енді балдар, біз singular мен plural-ды, cardinal ordinal-ды білеген болсақ, қазір біз елтану сұрақтарына көше салайық тезірек. Елтану сұрақтары көбінесе келетін, ол Thanksgiving Day, да? Thanksgiving Day қашан, білесіздер, 30-шы November. Сосын Christmas-ты білесіздер, 25th of December. Yes, көбінесе келетін наурыз 22-шы март и так далее. Сонымен қатар кейбігі кезде сіздерге астаналар келіп қалуы мүмкін, әркімге астролог келіп жатыр негізінен. Так, American writer, Shakespeare деген сияқты нәрселер келіп жатыр дейді. Да? И мысалға айтатын болсақ, басқа да сұрақтарды, топовые сұрақтарды қарастыратын болсақ. Так, олар біз...